ұлттық олимпиадалық комитет 2022 жылғы бейжің ойындарын арналған қазақстан командасының формасын көпшілік назарына ұсынды ерекшелігі сол ел атауы алғаш рет латын қарпінде қазақстан болып жазылды киімдерді дайындауға бір жылдан аса уақыт кетті бұл процеске атлеттердің өздері де қатысып дизайны сабасына қатысты өз ұсыныстарын білдірген киім қытайдағы қысқы климатқа арнайы ойластырылған қазақстанның мәдени ерекшеліктері мен әлемдік сән де ескерілді киімдегі жазуға бірегей дайындалды спортшылар бір аптадан соң қытайға барады Қысқа олимпиада ойындары бейжіңде төртінші ақпан күні басталып жиырмасыншы ақпанға дейін созылады отандастарымыз спорттың сегіз түрінен бақ